Аумақтық саясат жан-жақты ойластырылып жүргізілуі тиіс. Аймақтар қуатты болса, бүкіл мемлекет өсіп өркендейді. Мұны мәжілісте мемлекет басшысы айтты. Сондықтан еліміздің әкімшілік аумақтық құрылымы оңтайлы әрі тиімді болуы керек. Бұл өте маңызды мәселе деді Қасым Жомарт Тоқаев. Былтыр жаңадан Абай, Ұлытау және Жетісу облыстары құрылған білесіздер. Бұл қадам осы аймақтарды тың қарқынмен дамытуға жол ашты. Біз аймақтар арасындағы экономикалық теңсіздікті азайту үшін тиімді шаралар қабылдауымыз керек. Осы ретте үкімет әкімдермен бірлесіп, әрбір облыстың әлеуетін арттыруға тиіс. Әр аймақтың өзіне тән мүмкіндігін толық пайдалануға қажет. Мен мұны бірнеше рет айттым. Сондай-ақ агломерацияларды дамыту мәселесіне баса назар аударған жөн. Үкімет осыған қатысты заңның мүлтіксіз орындалуын және жоспарланған жұмыстың тиімді атқарылуын қамтамасыз етуге тиіс.